Көктем күшіне енді өктем, ел жұртқа жайсыз тиіп жатыр. Күрттерген қарсуы қала жұртында, дала жұртында қапаландырды. Үкімет жауаптылар жазаланады деп жатыр. Мал шығыны көп, шүкір адам шығыны жоқ. Амандықтарыңызды тілеймін, апта жаңалықтарын шоламыз, 40 минуттай сіздермен боламыз. Студияда Гүлжанат Мақұлжанова, алдымен аңдатпа. Жетісудың логистикалық көкжиегі кең. Өңірде халықаралық жүк жолаушы әуежай құрылысы басталмақ. Ынтымақтастықта шекара жоқ. Алматы облысы Шыңжаң Ұйғыр автономиялық аймағымен қатынастарды нығайтып жатыр. Қазақстан темір жолындағы маңызды торап. Жетісу облысының әкімі Достық стансасы дамуымен танысып қайтты. Кадрлық өзгерістер. Алматы облысында Еңбекші Қазақ ауданының әкімі мен облыстық мәслихат төрағасы ауысты. Көктем күшіне енді өктем. Ел аймақтарын күл-күлдеген қар суы алып жатыр. Көктем қырастында жетісулық диқандар биыл егіс алқабын 7000 гектарға ұлғайтпақ. Ақыл ой шешендік жарысы. Жетісу телеарнасы Ділмар тележобасының 2-ші маусымын республикалық деңгейде өткізді. Жетісудың инвестициялық көкжиегі кең, аймақта халықаралық санатты жүк жолаушы әуежай құрылысы басталмақ. Аптада аймақ әкімі Бейбіт Исабаев SkyMax Technologies компаниялар тобы басшылығымен кездесті. Германия Қазақстан бірлескен компаниясы ауқымды жобаны Қорғас еркін экономикалық аймағы маңында жүзеге асырмақ. Әуежай алып, қуаты жылына 250 мың тонна жүк, сағатына 500 жолаушы тасымалдауға қауқарлы, 70 мың шаршы метрлік жүк қоймасын салу жоспарда. SkyMax Technologies компаниясы құрылысқа 250 миллиард теңге құймақ. Жоба үш кезеңнен тұрады. Толық аяқталу мерзімі 2032 жыл. Бірінші кезеңі 2027 жылға дейін. Әуежайды іске қосып, 50 мың тонна жүк, сағатына 200 жолаушы тасымалдай бастаудан үмітті. Транзит бойынша оңтүстіктен Европаға, сосын Америкаға таситын шамамыз болады. Біздің ойымыз бойынша 50 мың тоннан бастап жылына 250 мың тоннаға келтіреміз. Әуе жолаушыларға салынатын терминал болады. Ол өте үлкен жоба. 25-ші жылы бастаймыз. Бір жылдың ішінде бітіреміз бірінші этапты. SkyMax Technologies халықаралық деңгейде абыройлы компания. Бүгінге табысты аяқталған 600-ден аса жобасы бар. Тек Қазақстан мен Қырғызстанда 30-ға таяу әуежайды технологиялық модернизациядан өткізген. Жетісудағы жаңа әуежай құрылысымен SkyHansas серіктестік айналысады. Бүгінге СЭС Қорғас маңынан 840 гектар жер белгіленіп қойды. Қазір құжаттау, рәсімдеу, сараптама және жобалау жұмыстары қатар жүріп жатыр. Бейбіт Исабаев Жетісу облысы әкімдігі жобаны жан-жақты қолдауға әзір екендігін ашық айтты. Әуежай еліміздің облыстың транзиттік әлеуетін арттырады. Әрі 700 тұрақты жұмыс орны ашылады. Келіңіздер, жұмыс істеңіздер, табыс табыңыздар. Открывайте рабочие места, обеспечите качественной работой. Земельным вопросом по внешним инженерным коммуникационным сетям, вода, газ, там другие вопросы, это вы с нами будете этот вопрос решать. Инвест проекты жүзеге асырыңыздар. Жетісу маңызды бағыттар тоқайласқан тұста жатыр. Қорғас еркін экономикалық аймағы Қытай мен оңтүстік шығыс Азиядан тыйымды мен Европа елдеріне бет алар нүктеде орналасқан. Бүгінге қарамағына 56 компания тіркелген. Жобалардың жалпы құны 637 миллиард теңгеден асады. Бұл компания да осы тізімге ені үрдісінде. Атап өтерлігі, серіктестіктің басты жобаға жанама аймақта туризмді, сауда-саттықты, азаматтық авиацияны дамытуға ынтасы бар. Соңғысына қатысты игі жобаға Талдықорған әуежайы ілігіпті. Қысқасы, SkyHansa компаниясы Жетісу облыстық әкімдігімен меморандум жасасты. Өзара ынтымақтастық құжаты қос тараптың өзара ықпалдаса қимылдауына серт, қарқынына серпін. Ең бастысы, аймақтың әлеуметтік экономикалық әлеуеті артуына сеп. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенше, Жетісу телеарнасы.
Ынтымақтастық үшін шекара жоқ. Алматы облысы Қазақстан-Қытай арасында аймақаралық экономикалық қатынастарды нығайтуға ниетті. Аптада Қонаев қаласына Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданы делегациясы келді. Кездесу барысында өңір әкімі Марат Сұлтанғазиев аймақтың экономикалық мүмкіндіктерін таныстырды. Қос тарап инвестиция саласында тиімді тоқайласар нүктелерді анықтады. Аймақ дамуына серпін берерлік жаңа жобалар сараланды. Мемлекет башысы Қасым-Жомарт Тоқаев Алматы облысы еліміз үшін айрықша орны бар аймақ екенін атап өткен болатын. Өткен жылы облыс әкімдігі өкілдерінің Үрімші қаласына жұмыс сапары барысында 15 меморандумға қол қойылды. Оның ішінде 2 жоба іске қосылса, біреуі жобалау сатысында, ал қалған жобалар бойынша жұмыстар кешеуілдеп келеді. Кездесуде облыс басшысы атқарылған игі істерді жіпке тізді. Мәселен, Талшықты су үнемдеу технологиялары зауыты мен рельсті бекіткіштер өндірісі іске қосылды. Бүгін Куай Логистик Системс компаниясы сол қалжат құрғақ портына цифрлық логистикалық қабын енгізу жоспарлады. Осы жоба аясында темір жол құрылысы бойынша біздің жергілікті инвесторлар да қызығушылық білдіруде. Сонымен қатар Моңғол Күремен ауданы мен Музарт и Нарынқол бізден Райымбек ауданында өту функциясын ашуға мүмкіндігіміз бар. Мұнан соң аймақ басшысы алдағы жоба жоспарларымен бөлісті. Қытайлық Сдепси компаниясы мен 1000 мегаватттық электр станциясының құрылысы және қуаттылығы жылына 400 мың тонна қоқыс өңдеу зауытын салу көзделген. Аясында заманауи жоғары технологиялар қолдана отырып, инвестиция салынған жағдайда қолдау көрсетіледі. Біздің де сіздерге ұсынатын, сіздерден үйренетініміз де көп. Былтыр Іле-Қазақ облысына барып, біз туризмнің дамуын көрдік, өте қарқынды дамып келе жатыр соңғы жылдары. Бүгінгі күнге суар 270 миллион жылына турист қабылдайды екен. Өз кезегінде делегация төрағасы екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайту үшін бірқатар шараларды іске асыру керектігін айтты. Атап айтсақ, қорғас шекарасында тауар өткізу қызметін заман талаптарына сай, әрі тәулік бойына жұмыс жасайтын жағдай жасауды көздеп отыр. Сонымен қатар инвестиция тартуға қазақстандық кәсіпкерлермен ортақ жобаны қолға алуды жақсарту маңызды екенін атап өтті. Сіздермен бірге бірлескен жобаларды іске асыру мәселесін талқылағым келді. Біз екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайту үшін түрлі жобаларды қолдауға дайынбыз. Әсіресе қазақстандық кәсіпкерлермен бірлесіп атқаратын жұмыстар көп. Сондай-ақ, 4-ші халықаралық көрмені Қытайда маусым айында өткізу жоспарланған. Сіздерді міндетті түрде сол көрмеден көретінімізге сенемін. Облыста көлемі 96-да 6 мың гектар болатын Алатау арнайы экономикалық аймағы жобасы бар. Мұнда 3-те 4 триллион теңге көлемінде инвестиция тартып, 34 мың жаңа жұмыс орнын ашу жоспарланып отыр. Аталған аймақта заманауи тиімділігі жоғары, бәсекеге қабілетті, туристік, медициналық, білім беру, мәдени және демалыс инфрақұрылымын дамытуға жағдай жасалады. Бұл отандық және шетелдік инвесторлар үшін зор мүмкіндік болып табылады. Камила Тыныштай, Жайдарбек Нұрбеков, Жетісу телеарнасы, Қонаев. Сөзден іске нақты ұсыныстарға келсек, Қытай инвесторлары баламалы қуат көздерін ашуға қызығушылық танытып отыр. Тағы бір тобы Алматы облысы аумағында заманауи, бірнеше деңгейлі алып сауда кешенін салуға құлқылы. Бір қабатының ғана аумағы 7000 шаршы метр. Жобаларынша нысан мәдени, туристік, сауда және сауықтыру орталықтарынан тұрады. Келесі бір ұсыныс Райымбек ауданына қатысты. Қытайлық кәсіпкер картопты аймақта өңдеу зауытын салғысы бар. Жылына 25 мың тонна картоп өңдеуге болады. Аймақ әкімі қандай да іскер ұсыныстарды қарауға, қолдауға әзірлігін аңдатты. Тек жобалар ел мен жерге тиімді, әрі қауіпсіз болса. Әрине, Алматының төңірегінде жер мәселесі қиындау, бірақ жеке қожайындардан сатып алсаңыз да, ары қарай біз жақтан көмек болады. Сондай. Егер мынау Қонаевқа жақындау жер болса, ол кезде біздің осы мемлекеттік қордан жерлерді беруіміз де мүмкін. Сондай. Оның бәрін сол бірлесіп жасаңыздар. Қытай мен Қазақстанның достығы нығая береді. 3-4 күн сапарда болып, елдің шын ниетімен көңілін көрдік. Екі елдің президенттері де өзара достық қатынаста. Енді бірлесіп жаңа жобаларды іске асырсақ, екі елге де өз пайдасын әкеледі деген сенімдемін. Сондай-ақ, қазақстандық кәсіпкерлерге Қытай елінде өз тауарын сату үшін арнайы орын қарастырып, мүмкіндік жасап отырмыз.
Жұмыс сапары жұмада Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев достық стансасына барып қайтты. Алагөл ауданына қарасты елді мекен, есесіне республикалық тіпті халықаралық деңгейде маңызы ерен. Қазақстан темір жолындағы негізгі көлік торабының бірі. Достық арқылы жүктеген поездар Қытайға, Еуропаға және кері бағытта жөңкіліп жатқаны. Бейбіт Исабаев бастаған топ стансадағы бірқатар халықаралық сауда логистикалық және жүк терминалдарын сандары мен кеден бекетіндегі жұмыстармен танысты. Экономикалық өсу қарқынын бағамдады. Достық стансасының өрісі кеңейіп келеді. Облыс бойынша мұнда алғашқы рет жаңа жел электр стансасы салынды. Қуаттылығы 20 мегаватт, 8 жел генераторы орнатылды. Бұл құрылғылар автоматтандырылған режимде жұмыс істейді. Мысалы, жел қай жақтан соқса, олар өзігінен сол жаққа бұрылып тұрады. Әрқайсысы 6-да 25 мегаватт тоқ өндіреді. Энергокешен Қазақстан мен Қытайдың бірлескен инвестициялық жобасы аясында жүзеге асқан. Жетісу облысының әкімі достық стансасындағы сапарын осы жерден бастады. Жұмысымен жақын танысты. Күн сайын біз 200-300 мың киловатт электроэнергия шығарамыз. И біздің выработка КТЖ-ның сетіне түседі. Бұл проект 2023 жылда 10 айда іске қосылды. Осы жобада 70 миллион доллар құйдық. Бейбіт Исабаев Нұржолы Консом Сервис халықаралық көлік логистикалық орталығында да болды. Бұл нысан Қазақстан мен Қытай арасындағы кедендік рәсімдеуді күтіп қалмауын көздейді. Сонымен қатар Орталық Азия және Еуропа елдеріне жөнелтілетін транзиттік тауар ағынына үлкен серпін береді деп жоспарланған. Ауқымды жобаға 2,8 миллиард теңге инвестиция тартылып, 120 адам тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіліп отыр. Халықаралық логистикалық орталығы тәулігіне 12 мың, ал жылына 3 миллион тоннаға дейін жүк өткізуге қауқарлы. Сонымен қатар, мұнда тауарды рәсімдеу шаралары жылдам іске асырылады. Ашылғаннан бері 11 мың кедендік декларация осы жерде рәсімделді. Қанша машина өтті? 16600 машина өтті жылдың басынан бастап. Екі бағытта 8700 машина Қытайға қарай, 7200-ге қарай. Басынан транзит, да? Транзит, 99% транзит. Теміржол учаскесі ел экономикасына серпін беретін сала. Достық стансасы Қытай мен Еуропа арасындағы халықаралық транзиттік тасымалды жүзеге асыратын негізгі өткелдердің бірі. Осыған байланысты мұнда бірнеше ірі инвестициялық жоба қолға алынған. Достық транс терминал компаниясы күніне 4 пойыз қабылдайды. Ол орта есеппен 220 вагон жүк тиеп өткізеді деген сөз. Жалпы бұл серіктестік 160 мың контейнерге дейін жүк тасымалдайды. Болашақта оның санын көбейту де жоспарда бар. Қосымша аймақ соғылды, 40 мың шаршы метрге дейін соғылады. 320 мың ТО, пассив ТО эквивалент дейді. Биылға тағы да жаңа алаң соғылына байланысты 15%-ға дейін көтерілу жоспарлануда бар. Облыс басшысы Эт Достық компаниясының жұмысымен де танысты. Мұнда 12,5 жуық миллиард теңге инвестиция тартылған. Қазіргі уақытта айына 8 мың контейнер жүк тасымалданады. Уақытша сақтау қоймасы да қарастырылған. 41 мың тонналық екі кран жұмыс істейді. Сонымен қатар бұл нысанға Евротранс Групп серіктестігі көрші орналасқан. Олар күніне 110 контейнер тиеп өткізеді. Алдағы күндері оның санын ұлғайтуды мақсат етіп отыр. 50 миллиардқа инвестиция салғалы отырмыз қазір 41 гектар жерге. Тағы да 400 адамға жұмыс орны дайын тұр деген сөз. Қазірдің өзінде 108 адам жұмыспен қамтып отырмыз. Жалпы Достық Алашаңқау халықаралық темір жол өткелінен өтетін жүк айналымы жылдан жылға өсіп келеді. Биылдың өзінде былтырғымен салыстырғанда 123%-ға еселенген. Осы жылы 17 миллион тонна тауар өткізу қарастырылып отыр. Достық стансасының бастығы Мақсат Мәмбетқұлов облыс әкіміне алдағы жұмыс жоспарларын баяндап берді. Оның айтуынша, Достық Мойынды бағытындағы екінші жол учаскесі салынып бітсе, стансаның өткізу қабілеттілігі 40 жұп пойызды немесе 35 миллион тонна жүкті құрамақ. Қазіргі таңда Қытай мемлекетінен бері қаратай орташа есеппен 14 пойыз қабылдап жатырмыз. Одан ары ұлғайтып 16-18 пойызға шейін жұмысты атқарамыз. Және де кең жолмен қойған тапсырма жоспарымыз 18 пойыз. Кеше күнге Қытай мемлекетіне рекордтық сан 21 пойыз тапсырдық. 21 пойыз Қазақстан Республикасынан Қытай мемлекетіне. Облыс басшысы бұдан соң жаңадан салынып жатқан Алагөл өткізу кеден бекетінің құрылыс алаңында болды. Жұмыс барысын көрді. Бұл нысан 10 гектар жерді қамтиды. Биыл күзде қолданысқа берілмек. Жаңа кешенде барлық заманауи технологиялар енгізіліп, қажетті құрал жабдықтармен жабықталмақ. Технологияларды мынау кеден бекетін өтер кезде жаңа технологияларды қолдану үшін жүрген мынау Нуктек деген Қытайдың заводы
сол жана оборудование чыгаратын сканерлер чыгарат, жанагы неше түрлү куралдар чыгарат сол кеден бекеттерине. Солардын баарлык оборудованиясы осында коюлуу максатында осы курулуш жасалып атыр. Өткүзүү бекетинде казыркы күндө энди кеденчилердин аркасында 300 машинеге дейин жумуш убактысында өткүзүп отур. Бул бекетке примерно бир жанагы оборудованиясы бар, курулушу бар, баары 15 миллиарддай акча бөлүндү. Достықта салынып бітпей қалған әскери қалашық бар. Мұнда 12 пәтерлі 9 үй, казарма, медициналық орталық сияқты әлеуметтік нысандар қарастырылған. Алайда құрылысын жүргізген мердігер компаниялардың қолынан қолына өтіп, соңында банкрот болуына байланысты жұмыс тоқтап қалған. Көп жылдан бері қараусыз қалғандықтан тоны алып қирайы бастаған. Облыс әкімі бұл нысанды бір жақты қылып шешу керектігін тілге тиек етті. Аймақ басшысы дене шынықтыру сауықтыру кешенінде де болды. Құрылыс құны 1 миллиард теңгеден асады. Көлемі 4000 шаршы метрге жуық, 3 блоктан тұрады. Оның ең үлкен залында футзал, волейбол, баскетбол сияқты ойын түрлері мен үлкен теннисті дамытып, түрлі деңгейдегі жарыстар өткізуге болады. Бұдан бөлек бокс пен күрес залы да бар. Виттан жаттығу өтіп жатыр. Бокс, күрестің екі түрі, дзюдо, қазақ күресі, ұлттық спорт және волейбол, игровой вид. 250-ге жуық бала шұғылданады осы жерде. Қазіргі таңда бізде ауыл тұрғындарына арналған тренажерка бар, жаңағы үлкен зал бар. Осыған көптеп жаңағы күніне 50-60 адамнан келіп шұғылданып, өз жаттығуларын істеп жатыр қазіргі таңда. Жалпы достық станциясының мүмкіндіктері жылдан жылға кеңейіп келеді. Ол Қазақстанды әлемдік маңызы бар темір жол көлік тасымал торабына айналдыруға ықпал етері сөзсіз. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Қадырлық өзгеріс. Аптада Еңбекші Қазақ ауданына жаңа әкім тағайындалды. Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің және аудандық мәслихат депутаттарының келісімі бойынша бұл лауазымға Талғат Ескендірұлы Байеділов отырды. 1972 жылғы Қазақ мемлекеттік басқару академиясының түлегі, өсу жолында түрлі жауапты қызметтер атқарған. Соңғы жылдарда Райымбек ауданы Қарабұлақ селолық округінің әкімі, Райымбек ауданы әкімі аппаратының басшысы, Райымбек ауданы әкімінің орынбасары басары Кеген ауданының әкімі лауазымдарын атқарған. 2023 жылдың наурыз айынан Алматы облыстық мәслихатының төрағасы болды. Мәслихаттың 19-шы отырысына жалпы саны 26 депутат қатысты. Күн тәртібіндегі мәселе оң шешімін тауып, өңір басшысы аудан белсенділеріне әкімді таныстырды. Облыс әкімі Марат Елеусізұлы аймақтағы проблемалық мәселелерді тізбектеп, жаңа басшы мен халық қалаулыларына тапсырма берді. Инфраструктура өте нашар, көптеген мердігерлердің жылдап жұмыс бітірмеу әдет болып кеткен. Осы ауданда жиі кездеседі. Оған енді әкімдік бар, депутаттар бар, актив бар. Оны қолға алмасаңыздар, мынау уже халықтан ұят болып жүр. Мектептерді араласақ, мынау жолды көрсек, кәріз жүйелері 10 жылдап бір мердігер әлі бітірмей жүр. Айта кету керек, Талғат Байеділовтың әкімдік қызметте тәжірибесі бар. Кеген ауданын басқарған, ал соңғы жылдары Алматы облысының мәслихат төрағасы лауазымында болды. Бұдан кейін Марат Елеусізұлы Қаракемер ауылының тұрғындарымен кездесті. Барысында бұған дейін аудан әкімінің міндетін атқарған Ертай Нұрмаханов есеп берді. Айтуынша 2023 жылы ауданға 84 миллиард теңгеге жуық инвестиция тартылған. Биыл бұл көлемді арттыру жоспарланыпты. Енді бұл жұмысқа ауданның жаңа басшысы белсене кіріседі. Жалпы 2023 жылы ауданда 83.9 миллиард теңгеге инвестиция тартылып, нақты индексі 125%-ға жетті. Ағымдағы жылы тартылатын инвестиция көлемі 102 миллиард теңгеге жоспарлап отырмыз. 2023 жылы 3 өндірістік цех іске қосылды. Тартылған инвестиция 3.6 миллиард теңге. 214 жаңа жұмыс орны ашылды. Келесі кезекте облыс әкімі атпасын Түрген ауылындағы Gold Product өндіріс орнына бұрды. Мұнда ауыл шаруашылығы өнімдері өңделеді. Мамандар сусын мен бірнеше шарап түрлерін әзірлейді. Осы орайда Марат Сұлтанғазиев бұл тауарларды биыл Қытайда өтетін экспоға апаруды ұсынды. Күні кеше Шыңжаң ұйғыр автономиясының төрағасымен кездестік. Олар бізбен сауда экономикалық байланыс орнатуға ниетті. Осы жылдың шілде айында өтетін экспо көрмесіне де шақырды. Дайындық жұмыстарын бастап, сол шарада өнімдеріңізді тиісті деңгейде таныстыруларыңыз қажет.
Облыс әкімі барған соңғы объект Балтабай ауылындағы Будан жекеменшік жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Мұнда жүгері мен сояның элиталық тұқымдары өндіріледі. Серіктестік директорының мәліметінше 120 адам тұрақты, 200 адам маусымдық жұмыс істейді. Алдағы уақытта оларға арналған жатақхана мен басқа да нысандар салу көзделіп отыр. Ақбота Оралғызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Таныс болыңыздар. Алматы облыстық мәслихатының төрағасы сайланды. Бұл қызметке Қуат Сұлтанұлы Байқожаев лайықты танылыпты. Ол бұғанға дейін Аманат партиясы Алматы облыстық филиалының басшысы болған еді. Қуат Байқожаев 1962 жылы туған. Білімі жоғары. Абай атындағы Қазақ педагогикалық институтының түлегі. Еңбек жолын 1983 жылы Шелек ауданына қарасты Ыбырай Алтынсарин атындағы орта мектебінде мұғалім болып бастады. Әр жылдары Еңбекші Қазақ ауданы ауылдық округінің әкімі, білім бөлімі мен ішкі саясат, мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы қызметтерін атқарған. Әлеумет әлеуеті әкім назарында. Аптада Бейбіт Исабаев қоғамдық қабылдау өткізіп, аймақ тұрғындарымен жүздесті. Жеке сауалдарымен 9 адам жазылыпты. Алғашқысы Райгүл Шаймерденова. Мүмкіндігі шектеулі ересек қызы бар. Тұрғын үй кезегі жеткенше уақытша баспана беруді сұрады. Жұмыс таба алмай жүр. 3 адам бір жәрдемақыға күн көріп отырғандығын айтады. Ал зейнеткер Бақыт Нұрғазинов мүгедектігі бойынша 2012 жылы үй кезегіне тұрған. Алайда 3 жылдан соң сауықтың деп тізімнен алып тастапты. Жалпы азаматтардың басым бөлігін баспана проблемасы қинайды. Тұрғын үйін жекешелендіру мәселесімен жүргендер де бар. Сұрақтарға қатысты заңдық тұрғыда кеңестер берілді. Жағдайы тым ауырларға мүмкіндігінше көмек көрсетілетін болды. Тиісті басқарма басшылары нақты тапсырмалар алды. Мүгедек ұлын тәрбиелеп отырған Жанаркүл Омарханова да тұрғын үй мәселесін қаузай келіпті. 2015 жылы ұлын тұрғын үй кезегіне қою барысында білместікпен қателік жіберіп алыпты. Нәтижесінде кезектен шығып қалған. Енді қайткенде кезекке қайта тұрудың қамымен жүр. Бейбіт Исабаев жауаптыларға бұл мәселені жіті зерделеп, оң шешілуіне ықпалдасуға тапсырма берді. Қаланың сол кездегі қателігі ғой, тұрғын үй бөлімінің. Соңына да исправлять надо. Міндетті түрде айтып, түсіндіріп, жағдайын кезінде кезекке осылай қателікпен мына кісіні қойған. Фактически ол кісінің атында үйі бар, она не имела. Болмайды, басқа бақыты жоқ. Заң әділдік керек. Жалақы төлемей жалтақтатып қойыпты. Енді өзі айыппұл төледі. Алматы облысында аймақтық ветстанса басшысы прокуратура назарына ілікті. Еңбек заңнамасын сақтау барысына жасалатын талдау барысында аталған мекемеге қарасты 1043 қызметкерге жалақы уақытылы берілмегені анықталды. Жалпы сома 223 миллион теңге. Прокуратураның қадағалау актісі бойынша қызметкерлер алдындағы жалақы толығымен өтелді. Жоғарыда аталған ұйымның басшысы Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 87-ші бабы бойынша 150 айлық есептік көрсеткіш, яки 553.800 теңге мөлшерінде айыппұл салу арқылы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бүгінгі күні басшы көрсеткен соманы өтеді деп хабарлайды бақылаушы орган. Көктем күшіне енді өктем. Елге жерге аса жайсыздау тиді. Он өңір тұрғындарын қар суы қатты қапаландырып тұр. Үй жайы қора қопсысы, қолдағы малы қызыл суға кеткендер бар. Бас амандығы Олжа. Үкімет басшысы Олжас Бектеновтің өзі бұл соңғы жылдардағы ең үлкен су тасқыны деп атап өтті. Қазір бастысы адам өмірін сақтап қалу және апат зардаптарын азайту деді ол. Кейін жекелеген лауазымды тұлғалардың өз қызметтік міндеттеріне салғырт қарағанда анықталатындығын ескертті. Бұл мәселені бас прокурормен талқылапты. Ал әзірге барлық күшті су тасқынына қарсы жұмыстарға жұмылдырғандығын хабарлады. Үкімет басшысы сала министрі Шыңғыс Әріновтің есебін тыңдады. 2,3 миллион текше метр ағын су шығарылыпты. Апаттық құтқару жұмыстарына 6349 адам, 2192 техника тартылыпты. Наурыз мерекесінде 3 күн бойы толасы жауған жауын күннің күрт жылынуы қардың тез еруіне әкеп соқты. Салдарынан жолдар мен көшелерді шайып жатыр. Ақтөбе, Қостанай, Шығыс Қазақстан және Ақмола мен Абай облыстарында ерген қар суы сай-саланы толдырып үйлерді басып қалды. Әсіресе Ақтөбе облысындағы елді мекендерде жағдай күрделі. Тіпті Әлия Молдағұлова атындағы халықаралық әуежайының ұшып-қону жолағын белуардан келетін су басқан. Нәтижесінде 10-нан аса әуе рейстері кейінге шегерілді. Thank you.
Астана қаласының іргесіндегі Қоянды елді мекенінде су алды. Топан су бірнеше үй мен аулаларды басып қалған. Құтқару жұмыстарына Ақмола облысы мен Астана қаласының төтенше жағдайлар мамандары жұмылдырылған. Жалпы тасқын қатты болса оңдырмайды. Мәселен, Абай облысында өзен арнасынан тасып, Аягөз Бозай автожолындағы көпірді су шайып кетті. Нәтижесінде жол қатынасы үзілді. Соған орай аудан әкімдігінің ұйғарымымен жергілікті төтенше жағдай жарияланды. Ауылына қатынайтын автомобильдік көпір судың деңгейінің көтерілуінен бір бөлігін шайып кеткен. Ал Жетісу өңірінде жағдай тұрақты дейді мамандар. Су тасқыны қаупі бар өзен арналарын тазалап, 4 шақырымға жуық су бұру арналарын салып жатыр. Айтуларынша, уақытылы қабылданған шаралардың арқасында облыстағы 22 елді мекенде су басу қаупі барынша төмендетілген. Қардың еруінен бұл 8-12 наурыз күндері аралығында. Кербұлақ ауданында бізде Жоламан және Қайнарлы ауылдарында болды. Алакөл ауданында Көктума, Бескөл, Қабанбай ауылдарында жергілікті су тасқын жағдайлары тіркелді. Ол суды өзінің жаңағы белгіленген каналдары бар, соларға бұрып жібердік және де аулаларға кірген судың барлығы мотопомпалармен сорылып шығарылды. Уақытылы қабылданған шаралармен тұрғын үйлерге су кірген жоқ, зардап шеккендер жоқ. Құтқару қызметкерлерінің сөзіне сенсек, табан асты төтенше жағдай орнай қалса, арнайы құрылымдар мен техникалар тас түйін дайын отыр дейді. Жетісу облысында жалпы 100-ден астам гидротехникалық станция мен 8 су қоймасы бар. Жауаптылардың айтуынша, су тасу қаупі жоқ. Таулы аймақтарда да жағдай тұрақты. Барлығы штаттық режимде бақылауда дейді. Нұржан Қасаболатов, Бағдаулет Бағдатұлы, Жетісу арнасы. Заманына қарай амалы биыл ылғалды көп қажет ететін дақылдар алқабы қысқартылып жатыр. Бастысы күріш пен мақта көлемі 22 мың гектарға азаймақ. Көктемгі егіс және күзгі егін жинау жұмыстарына 1,5 триллион теңге қажет. Айдарбек Сапаровтың айтуынша биыл кең дала бағдарламасы аясында 140 миллиард теңгеге қаржыландыру көзделген. Сондай-ақ форвардтық сатып алу бағдарламасы жалғасуда. Биыл ол 40 миллиард теңгені құрайды. Қалған қаражатты басқа қаржыландыру көздерінен алмақ. Оның ішінде жергілікті бюджеттен 100 миллиард теңге бөлу мәселесі пысықталып жатыр. Бұл көктемге егіс жұмыстарына қосымша 425 миллиард теңге жеңілдетілген кредиттер тартуға мүмкіндік береді. Атап өтерлігі Жетісу жерінде егіс алқаптары 7000 гектарға ұлғайды. Жетісу жері аграрлық аймақ, табиғаты әсем, жері құнарлы. Түгін тартсаң майы шығатын өңір. Экологиялық жағынан таза, әрі сапасы жоғары өнім өндіреді. Дала жұмыстарына қажетті құрал саймандарын сайлаған еңбеккерлер үшін тағы бір жауапты кезең басталды. Мәселен, айдын шаруашылығында дән себу науқаны қызып тұр. Оларға тиесілі 3000 гектар жер бар. Соның 1000 гектарына арпа егіледі. Алғашқы 100 гектарға дән себіліп жатыр. Былтыр өнім өте нашар болды. Құрғақшылық. Мына еккен егініміздің 4%-ын алдық қой, қалғаны бәрі жаңағы шықпай қалды десек болады. Биылғы жылы мына суды экономить етеміз деп отыр. Бұл тағы да бізге кішкене ауыртпашылық болады. Қайткен күнде де өзімізге қарап күшіміз салып, суарып, дұрыс егін алуға тырысамыз. Мемлекет басшысы дала жұмыстарына су үнемдейтін технологияны енгізуді тапсырды. Суды көп қажет ететін дақылдарды азайтып, құрғақшылыққа төзімді дақылдарды көбейту керек деді. Шыны керек, біз суды тым орынсыз жұмсаймыз. Судың да сұрауы бар. Бүкіл ел болып суды үнемдеп пайдалану мәдениетін қалыптастыруымыз керек. Көрші мемлекеттердің тәжірибесін зерттеп, тиімді тұстарын алу қажет. Елді сумен қамтамасыз ету аса маңызды міндет. Ұлттық қауіпсіздік мәселесі деуге болады. Өнеркәсіпте, агросекторда, коммуналдық шаруашылықта, жалпы барлық салада суды тиімді пайдалану мәселесіне ерекше мән беру қажет. Биыл егіс алқабы 7000 гектарға ұлғайып, аймақ диқандары 520 000 гектардан астам жерді игермек. Былтырғы жылдан сабақ алған өңір шаруалары биыл жүгерінің көлемін едәуір азайтты. Себебі былтыр еңбеккерлер өсірген өнімін сата алмай қиналған еді. Салдарынан кейбір жетісулық шаруалар шығынға батты. Оған себеп өңірде жүгерге сұраныс азайып, баға екі есеге арзандаған. Жүгері егеміз, аздап егеміз, екпесек болмайды. Қаншатқанмен бізде мал шаруашылығы да бар. Оның кейін былтыр егіп едік, кішкене бағасы өте төмен түсіп кетті, 35-ке дейін кетіп қалды. Сондықтан қиындау болды. Ана апарып өткізетін заказдарымызда қабылдамай, очередь жаңағы өте қиын болды. Сондықтан
ойлаймыз биыл кішкене егеміз, но былтырғының жартысынан егеміз бе деген ойдамыз. Дегенмен жүгер алқабы азайғанымен майбұршақ, күнбағыс көлемін ұлғайту көзделген. Осыған байланысты ауыл шаруашылық дақылдарын әр тараптандыру қолға алынды. Әсіресе қант қызылшасына басымдық берілмек. Биыл қант қызылшасының егіс алқабы 11500 гектарға дейін жеткізіп, 460 мың тоннадан астам түбір жинау жоспарда. Ал облыс бойынша жалпы 110 мың тонна қант өндіру жоспарда. Өткен жылмен салыстырғанда 10,5 мың гектарға дәндік дақылдар азаяды. Оның ішінде дәндік жүгерін егіс көлемдері 15-5 мың гектарға дейін азаяды. Басымдық дақылдар дәндік жүгері 57 мың гектардан 41,5 гектарға дейін азаяды. Керісінше басым дақылдар бізде майлы дақылдар 90 мың гектарға дейін ұлғаяды. Талдықорғанда дәнді дақылдарды зерттейтін зертхана бар. Яғни Жетісу аграрлық сараптама орталығы дәнді және майлы дақылдардың барлық сортын зерттеп, сараптап, қаншалықты жерден өніп өсуінің процентін анықтап береді. Мәселен, менің қолымда тұрған жаздық бидай. Бұл дән тамырланыпты, өсуі жақсы деген мағына білдіреді. Жетісулық 444 шаруашылық егін екпес бұрын осы орталыққа келеді. Яғни дәннің шығу өнімділігін анықтайды. Зертхана қорытындысынан кейін ғана дән себу жұмыстары жүргізіледі. Өсіп шығатын дақылдың өзінің проценті болады өсу энергиясы. Біз сорт бойынша анықтап береміз. Егер үшінші сортқа да келмесе, біз жаңа қағазына жазып береміз. Үшінші сортқа да келмейді, ол жарамайды деп. Жарамдылығы өте нашар, шығу өнімі баяу деп жазып береміз. Сосын ол кісі өзі соған қарап уже екпейтін, егетін өзі шешеді. Или басқа тұқым алуға жаңағы. Айта кетейік, Қызылордамен салыстырғанда бізде күріш аз егіледі. Мәселен, өнімділікті арттыру үшін ауыспалық егістікті сақтау керек. Егер бұл талап орындалмаса, өнім айтарлықтай болмайды. Кейгеннің еңсесін еңбек көтереді. Талдықорғандық Жанар Жүнісова шыны бөтелке жинайды. Көше-көшені қуыс-қуыс таралап, шашылып жатқан құтыларды зауытқа өткізеді. Әрі табыс көзі, әрі қоршаған орта тазалығына үлес. Бір қарағанда оның несі жаңалық дерсіз? Кейіпкер соңғы 2-3 апта ішінде Жетісу өңірінен 20 тонна шөлмек өткізіпті. Ар жағын өзіңіз пайымдарсыз. Жанар Жүнісова 20 жылға жуық әскери салада еңбек еткен. Қазір зейнеткер, шөлмек жинау шаруасына әлеу желінің көмегі көп тиіпті. Өз ісін үнемі TikTok-та жарнамалау арқылы халықты шыны ыдыстарды өткізуге үндейді. Кәсіпкер бір келі шишаны 15 теңгеден қабылдайды. Сөйтіп зауытқа екі есе бағасына өткізеді. Енді бастаған кезде жергілікті пабликтарға жарнама бердім, бірақ көп жинай алмадым. Содан кейін не болса да TikTok-қа барайын дедім. Бәрі TikTok-та отыр ғой. Мен де не қай жерім кем дедім де TikTok-қа барып ролик түсірдім. Бірінші ролигім сразу 32 мың просмотр жинады. Енді алгоритмдарды қарап, как там нужно было, соның бәрін жасадым да, бірінші тәулікте 32 мың просмотр жинадым. Бірақ өзімді түсіруге ұялатыншы. Соның кейін бір экспертпен сөйлесіп, ол айтты, обязательно өз бетіңіз болу керекші. Жарайтырдым да үш ролик бірақ түсіріп тастадым. Көшедегі кішкентай балалардың өзі далада құты жатса бірден жинап осында келеді. Апта басталғалы айналдырған 2 күннің ішінде 2 тоннадан астам шыны бөтелке жиналған. Өткен апта 20 тоннаға жуығын зауытқа жіберіпті. Қазір мүлде тыным жоқ дейді кейіпкеріміз. Жан-жақтан хабарласып, бөтелке өткізетіндер көбейген, солай бір адамның бастамасының арқасында табиғат тазарып, қалдықты қайта өңдеу мәдениеті қалыптасып келеді. Біз дұрыс іспен айналсамыз деп ойлап отырмын, өйткені бір жағынан қоршаған дүниені тазалап отырмыз, өзіміз кішігірім ақша тауып отырмыз. Басқа адамдар да мысалы қасында жүрсе де, нетсе де, сол бутылкаларды жинай салады да, мысалы мында алып келе салады, қандай болса да тиін. Көбісі айтады, арзан қабылдайсыз, сөйтесіз, бүйтесіз. Енді істемеген адамдарға мүмкін арзан болып көрінеді, бірақ біздің де еңбегіміз бар. Тұрғынның бұл тірлігін экология мамандары да құптап отыр. Себебі еліміз қоқысты тек жерге көміп, не өртеумен шектелуде. Ал шөлмектер жер астында мың жылға дейін жоғалмай жата береді. Яғни табиғатқа келтірер залалы орасан. Жалпы Талдықорған қаласы бойынша жылына шамамен 35 мың тонна шыны ыдыстар қоқысқа тасталады. Соның 7% осы құтылар. Бұл өте бастама, өте жақсы бастама. Яғни қоршаған ортаны қорғау саласындағы заңнама талаптарын сақталуына өте үлкен орасан септігін тигізіп отыр. Сәйкесінше ол кісіге тек сәттілік тілейміз. Қарапайым тілмен айтатын болсақ, иә, мысалға бұл жай ашық алаңда жатқан бөтелке шыны ыдыстарына тоқталатын болсақ, бұл зияндылығы
ең бірінші жаңағы атмосфералық хауаға зиян келтіре отырып, сонымен қатар өз кезегінде күннің тікелей сәулесі шағылысу процесінде бұл дала өрттеріне, әртүрлі өрттердің шығуына алып келеді. Бір тонна шыны бөтелгенін шығаруға 1,5 тоннаға жуық табиғи шикізат кетеді. Сонымен қатар сағатына 4 мегаватт электр энергиясы жұмсалады. Ал шишаны жаңадан шығарудан гөрі оны қайта пайдалану табиғи ресурсты үнемдейді, дейді мамандар. Бұл тұрғыдан Жанар Жүнісова экологияға да, экономикаға да өз үлесін қосып отыр. Ернұр Медет, Жайық Құрманбаев, Жетсу арнасы, Талдықорған. Бәрінің бірдей ойлағаны, ешкімнің ештеңе ойламағаны деген. Жетсу телеарнасында ақыл ойды дамытып, пікір қалыптастыруға баулайтын Ділмар тележобасының екінші маусымы басталды. Республикалық деңгейдегі сөз бәйгесіне Қызылорда, Түркістан, Абай, Жамбыл және Алматы облыстарының командалары қатысты. Пікірсайыс адамдармен қарым-қатынас құралу қабілетін шыңдайды, әртүрлі ортамен араласып, құндылықтары бір мүдделес адамдарды табуға септігін тигізеді. Түркістандық қатысушылардың айтуынша, бұл жердің атмосферасы өзгеше, өзіне тартып тұрады. Ал бұл бағдарламаның артында қаншама көрерменнің сенің сөзіңді тыңдап отырғанын білгенде жауапкершілік те арта түседі, дейді. Бұл жобаға келетін болса, бұл жоба адамды еркін түрде және де басқа да тәжірибелерді жинау, тағы да басқа тақырыптарда ой қозғай алу үшін өте көп үлесін қоса алады. Пікірсайыс ол өзінің ойын айту, оймен бөлісу, ойын тіке жеткізуді береді. Мен осын өзім пікірсайысқа және дебаттарға қатысудың алдында ойын бөлісу қиындығы бар тұғын. Бірақ осы 1,5 жылда осы қиындығымнан айырылдым деп ойлаймын. Біз оқушының білім деңгейін тестілеумен анықтау дұрыс емес деп санаймыз. Олай болса ерекше көзқарас тобы ортаға шақырамыз. Мен саған ағылшын тілі кітабы осыны жатта деп айтып жатқан ешкім жоқ. Ділмар бағдарламасы 2022 жылдың 1 айында қолға алынған облыстық білім басқармасы мен Жетсу телеарнасының бірлескен жобасы. Жарыста үміткерлер қоғамдағы өзекті тақырыптарды талқылайды. Биылғы маусымның басты ерекшелігі әр топта бір өзге ұлт өкілі болуы тиіс. Ұйымдастырушылардың сөзінше, бүгінгі буын осылай халықтың рухани құндылықтарын санасына сіңіріп өссе, ұлттың ұтары көп. Біздің Жетсу өңірінен 3 команда қатысып жатыр, өзге облыстардан келіп жатыр. Кім жеңімпаз болатынын ойын барысында көреміз. Балалардың қарым қабілеті де байқалады. Ең бастысы барлығымыздың енді мақсат мүддеміз бір, осы қазақтың сөз өнерінің дамуына үлес қоссақ, содан кейін жалпы белсенді жастар бізде қоғамда көп болса деп ойлаймыз. Аталмыш тележобаның республикалық кезеңі сәуір айының соңында көрерменге жол тартады, бағдарлама маусым айына дейін жалғасады. Жеңімпаздар арнайы дипломдармен және ақшалай сыйлықтармен марапатталады. Ернұр Медет, Мәди Байбосынов, Жетсу арнасы, Талдықорған. Сөз соңында спорт саласынан волейболдан Жетсу облысының жасөспірімдер құрама командасы Қазақстан чемпионы атанды. Жеңімпаздарды жастар спорт сарайында жанкүйерлері мен жақындары күтіп алды. Құрмет көрсетті. Елішілік жарыс Өскеменде өтті. Спортшыларымыз өз тобында 5 ойын қатарынан жеңіске жетіпті. Ал ширек финалда тараздық Байзақтан басым түсті. Шешуші бәсекеде Павлодар өңірінің құрамасы мен жолықты. Бұл ойын жетсулықтардың пайдасына шешіліп, 3-1 есебі тіркелді. Сонымен қатар волейболшыларымыз турнир қорытындысы бойынша спорт шеберлігіне үміткер атанды. Олар уже 4-5 жыл болды, жаңағы осы облыстық чемпионаттарға қатысып жүргеніне, республикалық чемпионаттарға қатысып жүргеніне. 2010-2011 кішірек кездерінде бұлар 3 рет қатарынан чемпион болған, бір рет призер болған, екінші орын алған. Мына возрастқа келгенде де мына возрастта да міне жаңағы чемпион болды, призер болды, міне қайтадан жылдың соңы қайта чемпиондықпен аяқтап жатыр. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпақ аман болсын. Сенбіде жүздескенше.